Ассаламу алейкум, ардақ талас жұрты, қадірменді қазақ елі. Өнер десе, ішкен асын жерге қоятын қадірлі тыңдармандар, назарларыңызда сөзбен саз бағдарламасы. Ибатулла Абілқайыров 1953 жылы Атырау облысы Махамбет ауданы Сарайшық селосында дүниеге келген. Гурьев мәдениет ағарту училищесінің түлегі. Еңбек жолы Маңғыстау облысының мәдениет саласында бастаған. Одан соң 1983 жылы Шымкент мәдениет институтына оқуға түседі. Жоғарғы білімді Ибатулла Абілқайыров бірнеше әннің авторы. Оның Каспийдің толқыны, Маңғыстау салтанаты, Шевченко қаласында әндері көпке танымал. Ибатулланың әзілдері тамаша ойын-сауық отауында ойналған. 1978 жылдан бастап Түпқараған аудандық мәдениет үйі жанындағы Қазақ ұлт аспаптар оркестрінде жетекшілік етеді. Ол Қазақстан тәуелсіздігіне 10 жыл медалінің иегері. Ибатулла отбасында жары, өнердегі жолдасы Сұлу Сәбитовамен бірге Гүлнар, Гүлсара, Асылбек, Еркебұлан атты ұл-қыздарын тәрбиелеп өсірді. Білікті маман, ұлағатты ұстаз Атырауда туып, Маңғыстауда еңбек еткен егіз облыстың Геркелі 2004 жылы 51 жасында өмірден өтті. Құрметті көрермендер, назарларыңызда қазақ сазгерлерінің әндерін насихаттауға арналған сөзбен саз бағдарламасы. Осы кезекті сөзбен саз бағдарламасының саны Ибатулла Абілқайыровтың әндеріне арналып отыр. Ендеше студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Ибатулла Абілқайыровтың жары Сәбитова Сұлу досымқызы және Түпқараған аудандық мәслихатының хатшысы белгілі сазгер Айгүміс Тусанова және сонымен бірге Ибатулла Абілқайыровтың қызы Гүлсара Ибатуллағыз. Студиямызға қош келдіңіздер. Рахмет. Енді бұл бағдарлама қазақ сазгерлерінің әндерін насихаттауға арналған. Енді өкінішке орай ағамыз өмірден өтіп кеткеннен кейін ғана ашылып отқан бағдарлама болғаннан кейін сол ағамыздың өнерін жалғастырушы, қазіргі мұрагері, осы ағамыздың барлық мұрасын сақтаушы жарын студияға шақырып отырмыз. Апай, қош келдіңіз. Енді жалпы осы ағамыздың қашан таныстыңыз, қай жылдан бері біргесіз, қай жердің тумасы, ән жазуды қашан бастады, сол жөнінде бір тарихқа шегініш жасап барып келсек. Біріншіден енді мынау бағдарламаның сөзбен саз бағдарламасы мінекей бір халықтың арасынан шыққан өнерпаздарды, ақын композиторларды халықтың арасына осы өзіміздің Маңғыстау тумасының арасына таратып өзіміздің жергілікті сазгерлерімізді осындай бір жақсы бастама екен. Енді ісің оңға бассын, сәттілік тілейміз. Енді Ибатулла өмірден өтіп кетсе де ол өмірден азғантай болса да сәл кішкене өзінің үлесін беріп кеткен болар деп есептеймін. Енді біз Атырау қаласында оқып жүргенде танысқанбыз, соны бітіріп екеуміз енді жанұя құрып осы Маңғыстау облысына жолдамамен келдік 78 жылдан. Шевченко қаласына барып солына өнер мектебіне жұмысқа орналастық. Мәдениет саласында жұмыс жасап. Енді жалпы алғашқы әні қай ән деп айта аласыз? Оның ең алғашқы әні сөзінде, әуенінде жазған өзі Каспийдің толқыны. Бұл ән енді жалпы өзі көп қозғалмайтын азамат еді енді. Иә, өте салмақты. Енді не болғанда да бұл ән туғанда артынан тыңдағанда ойлайсың ғой, енді бұл әнді қандай бұл жазған, енді бұл автордың жаңа композитордың өзі біледі, ол барлығы өзінің ішінде кетті. Одан кейін шығарған әндері ол осы өзіне кәдімгі туған жеріндей болып кеткен. Шевченко қаласына арнаған Шевченко қаласы бар. Шежіре қала әніне Нағуда Қамарова өзінің шәкірті соның өлеңіне Шежіре қалаға әуен жазды. Сосын жеңіс мерекесіне 60 жылдығына дара жатыр Азайып Тынышбай ақынның сөзіне жазылған әні бар. Енді оның әндерін айта берсек
Алғышылар туралы. Көп болмаған. Ақшы бар. Енді ол айекенгенде үзенгілес қарындасы жұмыстас болып барлық қызықшығымызды бірге көрген жұмыстас болған. Ал енді шенді осы Айгүл апамызды арнай студияға шақыртып отырмыз. Сонау Борчевченко қаласынан қош келдіңіз, апа. Енді осы өзіңіздің әріптесіңіз, қызметте де бірге болған дос бауырыңыз, әрі өнерде де бірге жүрген Ибекең туралы. Мына біз басшы болғанменен біздің жұмысымыздың нәтижелілігі, ұнамдылығы бұл көбінде соны атқаратын қосшыға байланысты болады. Мына Ибатулла марқұм менің өте бір қымбат жоғары санайтын азаматтардың бірі. Туа біткен музыкант. Ол Ибатулланы тек қана бір қырдан емес, өнердің сан қырынан көрдім. Ол өлеңде жазады. Ол әнде шығарады. Ол мына әнді орындайды да. Сосын мына біздің ұлттық аспабымыз домбырадан бастап, барлық музыкалық саз аспаптарының бәрін де орындайды. Бәрін де ойнап соны пайдаланады. Сосын мына шығармалардың бәрін нотаға түсіреді. Бұл біздегі мына Порт-Шевченко қаласындағы осы мына әнді, күйді нотаға түсіретін, оны қандай да болмасын бір өнер ұжымдарының қажеттілігіне қарай жаңағы жазып соны қалдыратын, істей алатын тек қана Ибатулла болған. Бір жағынан өзі өнер адам болып өзінің өнерін көрсете жүріп, екінші жағынан сол өнерді өзінен кейінгілерге үйрете де білген мақты ұстаз. Біздің көп жыл Порт-Шевченко қалалық мәдениет үйінің жанындағы ұлт аспаптар оркестрінің дирижері болды. Сол Ибатулланың дирижерлық жасаған жылдарында бұл ұжымның, бұл өзі халықтық ұжым, оның әртүрлі өнер фестивальдары бар, конкурстар бар. Солардың еш қайсында бір жүлдесіз қалған жылы болған жоқ. Сосын бұл өте бір еңбек қорадам. Ерінбейді. Мына бір оркестр осындай бір шығарманы орындайды екен деп, соның дайын тұрған партитурасын алып көшіре салмайды. Ол мына біздің өзіміздің мәдениет үйіндегі оркестрдің мүмкіндіктері. Сондағы жаңағы саз аспаптарының үйлесімділігі. Онда орындайтын әрбір жаңағы орындаушының шеберлігі, солардың барлығын ескере отырып, партитураны солай қылып дайындайтын еді. Сондықтан қандай шығарма болмасын, ол өте сәтті шығатын. Мына репертуарды жаңартуға үлкен мән беріп отырды. Егер де біздің ұлт аспаптар оркестрінің репертуары, мысалы, қай жылдарда өркендеп, дамып, байыды десе, мен осы Ибатулланың дирижерлік еткен жылдарын анық айтар едім. Сосын ол тек қана мына музыка өнер емес, ол мына тіл өнері, сөз өнеріне де үлкен мән берді. Бізде Ибатулланың басшылық жасаған жылдарында мәдениет үйінің жанында тамаша дейтін жаңағы топ пайда болды. Сол топтағы мына әзіл сықақтарды жазу топқа арнап, оны орындауға қатысу. Бұл жағынан да ол тіпті осы саланың бірнеше жыл оққан кәсіби маманынан жаңа кем болған жоқ. Сосын сол жұмысын жасай жүріп, білімін көтерумен тұрақты айналысып отыр. Мына бұрыннан алған базалық білімі, мысалы, Атыраудағы жаңа мәдени ағарту колледжі болса, енді ол кезде училище деп аталды. Ол онан кейін Шымкенттегі мына өнер халық ағарту осы институтында бітіріп, жоғары білім алып шықты. Менің жаңағы есімде Ибатулламен байланысты топтық та жеке де айтатын естеліктерім дейтін ұшан теңіз. Құрметті көрермендер, Ибатулла Әбілқайыровтың әнін тыңдап отырыңыздар.
көрместен басталған. Қаланып та таудан шыққан тастарда. Еленбейдің ен далада шөлейтке. Бағырнады тара секкен жасталда. Әндіге тұлған жандырған қалан. Тарихы мен тамаша. Бір ғана екеуміздің мысалы арамыздағы қарым-қатынасқа келетін болсақ, мен оны ер азамат болғанменен оны өте нәзік жанды азамат екенін сезіндім. Сондықтан қанша әкімгер болғанымен, жаңа қандай жұмыстарды ұйымдастыру бағытында кейде қатты кетіп қалатын кездеріміз болады. Екеуміз бір-бірімізбен еш уақытта жаманаттасып көрмеппіз. Мен барынша Ибатолламен сөйлесетін уақытта бар биязылығымның бәрін жинақтап, қалай болғанда да сол Ибатулланың жанын ауыртып алмайыншы деп, соның жаңағы айтқан ана ойындағы қиялын сөндіріп алмайыншы деп, ойын жаңағы сазын үзіп алмайыншы деп жұмыстандым. Ал енді өзі күн неге қуанам? Бұл біріншіден Ибатулланың өзі өмірде болмағанымен, оның артында өнер бар, жанұясы бар. Мына сұлу замандасымыз, міне осы күнге дейін оның барлық шығармаларын жинақтап, оның кітап етіп басуға, оның жаңағы әртүрлі топтама жинақтарға енуіне үнемі қолғабысын беріп жүр. Әр мезгілдерде еске алып, Ибатулланың шығармашылығына арналған аудандық деңгейде, қалалық деңгейде, мектептік деңгейде шығармашылық кештерінің өтуіне мұрындық болып жүр. Ал балалары Ибатулланың әнінен бәрі бірігіп айтып кезінде Әбілқайыр Ибатулланың жанұялық ансамблін құрған. Сол жанұялық ансамбльдің ізін өскінге дейін үзбей алып келе жатыр. Ең бастысы, менің және бір мақтанатын жерім, Ибатулланың орындалмайтын әні жоқ. Оны біздің ауданның мектептерінің барлық оқушылары жақсы біледі. Себебі мына қазір біздің композиторлар әнді жеке адамға арнап жазады. Жеке әншінің ресурстарына қарай бағыттап жазады. Ал Ибатулланың әні халыққа, соның ішінде балаларға орындауға өте жеңіл әндер. Сөз де жедел жатталады. Сазы да өте жақсы орындалады. Сосын барлық мына
әнші болмайықта, қара жобада ән айтатын адамдардың ән айтып кетуіне, көтеріп кетуіне мүмкіндігі бар әндер. Сондықтан мен бұл әндердің өмірі бар екендігі мен мақтанғым келеді. Ол тек бүгінгі ұрпақ емес, ол кейінгі Порт-Шевченко қаласының, анау Каспийдің жағасындағы барлық елді мекендердің, анау күні бүгін болмағанмен кейін дамиды деп есептеймін, мына балықшылардың, мысалы, кәсібімен айналысатын азаматтардың сүйіп айтатын әндері болатынына күмәнім жоқ. Біздің Порт-Шевченко қаласының қанша рет біз мерейтойын атап өткен болсақ, Ибатолланың әні, жаңағы шежіре қала туралы әні, Порт-Шевченко маршы, оның орындалмай қалған жері жоқ. Құрметті көрермендер, Ибатолла Әбілқайыровтың әнін тыңдап отырыңыздар. Сосын енді мен ойлаймын, біз ондай өмірден тез кетеді деп ойлағанымыз жоқ. Ол нағыз өзінің күш-қуаты қайнап тұрған уақытында мүмкіндігі бар кезде барын бере алмай кетті. Сосын кейде ойлаймын, ол өзінің ойындағы жаңағы сызбаларының көбі әр жерлерде қалыпта қойған шығар деп ойлаймын. Себебі ол жалғыз өзі емес, ол көбінде басқа да сазгерлермен, басқа да ақындармен,
Мынандай серіктестік жұмыс жасауға өте икемді жігіт болатын. Тіл табысқыш жігіт болатын. Енді мына әркімдер сұрайды, жалпы біздің Порт-Шевченко қаласында композиторлар болған ба деп. Енді мына Маңғыстаудағы осы жеті қайқының бәрінің өскен жері біздің жеріміз ғой. Ал енді мына біздің көрген соңғы жаңа кездегі заманда кәсіби композитор ретінде, кәсіби өнер адам ретінде мен Ибатулла бауырымды мойындаймын. Ал марқұм жатқан жері жайлы болсын. Мен оның өнерінің өрістей беретініне сенемін. Құрметті көрермендер, Ибатулла Әбілқайыровтың әнін тыңдап отырыңыздар. Ибатулла ағамыздың әріптесі жақсы естеліктер айтты. Бұл бір бағдарламаға сыйғызу әрине мүмкін емес. Енді осы Ибатулла Әбілқайыров деген сазгер жанұяда қандай әке болды? Біз ол кісінің қызын Гүлсара атам сұрақ көрейік. Біріншіден
осы сөз бен саз бағдарламасына шақырып құрметтегеніңізге рахмет. Жаңағы ақынның хаты өлмейді деген жаңағы осылай артында қалған осы өлеңдері арқылы жаниясын шақырып балаларын осындай осы жерге құрметтеп шақырып атқаныңызға рахмет. Сөз бен саз деген бағдарлама әрине өте мәнді, сондай үлкен мән жатыр. Менің білетінім, енді біз бала күнімізде көп мән бере берген жоқпыз. Жаңа Айгүл апай айтқан, ерте өмірден озды, сондықтан үлгере алмай қалдық көп нәрсені сұрап. Енді бар білетініміз, кішкентай кезімізде жаңағы өлең жазғанын мен көз алдымда өзімнің бір бөлмеде, өзі тыныш жерде жаңағы методикасын айтып отырғаным ғой, өлең жазудағы методикасы. Қасында манағы аспаптың барлығы тұрады, алдында нотный дәптері, сосын ешкім кедергі жасамауымыз керек біз. Үйге қонақ келсін, болмаса жаңағы басқа да бір үйдің шаруаларына қатысты мәселелерді біз барып сұрауымызға ешқандай рұқсат жоқ. Сондай қатты, осы жағынан келгенде өте қатты, бірақ енді бала тәрбиесінде өте нәзік жаңағы. Тағы да Айгүл Мұсапа толыққанды айтып шыққан сияқты папаның мінезін. Сол айтқан өлеңі енді осындай өлең жаздым, ол осылай орындалады деп әбден манағы туынды толығымен аяқталғаннан кейін барлығымыз шақырып алады. Сосын манағы әнді өзі орындап береді аспаппен, сосын біреуімізге айтқызады. Одан екінші дауысты қосып, екінші балаға екінші дауысты қосамыз. Кейде мамаға жағы домбыран ұстатады, өзі баян ұстайды, сондай-сондай. Енді аспаптың барлығын өзі орындайтын болғаннан кейін, осы кезде әдемі әуен, үйде әдемі әуен. Ең бірінші осы отбасымызда осы ән орындалады. Содан кейін барып енді ол халық арасына қалай тарайтынын мен білмеймін. Сол енді біз ес білгелі, сол өмірден өткеннен кейін, кешегі 2014 жылы 10 жылдық еске алуына ас берген кезде, сол халық алдында манағы әр жерде қалған өзі ондай үйтіп жинап, өзінің әндері деп шығарып көрмеген кісі, сол қағаздарының әр жерден жинақтады, ені мама жинап, оны біз кітапқа жаңағыдай реттестіріп, мына кішкентай кітапшаны шығарудағы, ана сыртындағы теңіздің қойылуы, ана жерде сол кілтінің қойылуы, осының барлығы кітаптың бір бетіне біз сыйғызғымыз келгені сол. Жаңағы менің түсінігім осы Маңғыстауға келіп Каспийдің толқынынан шабыталды деп ойлаймын. Себебі ең бірінші туындысы Каспийдің толқыны деген ән, ол жаңағы айтқан осы Маңғыстауда енді-енді жақсы көпшіліктің алдында мойындалып келе жатыр, көпшілік білет деп ойлаймын. Енді басқа әндерін көп біле бермейтін шығар. Сол жаңа Форшевченко әндері, ол тек қана біздің түп қарағанда Форшевченко де орындалып жүр. Адресіне әндер дейсіз. Иә, ол бер жақта Ақтауда орындалмайды. Мен өзім білетінім, бірақ Каспийдің толқыны осы Маңғыстау жұлдыздарында неде орындалып жүргенін өзім көрдім. Мен оған қуаныштымын. Құрметті телекөрермендер, Ибатулла Әбілқайыровтың әні мен сөзіне жазылған Каспийдің толқыны әнін тыңдаңыздар. Орындайтын Назира Тұржанова. Thank you.
Каспидің толқын деген кезде, Сұлова апа, Айгүл апа бір жақсы естелік айтып кеттіңіз, бір әуежайдағы оқиғаға байланысты. Енді мен осы әнді білетін едім бала кезімде десем, Айгүл апа айтады, сен тұнау түс шұрдықта құмның арасында бұл өлеңді қайдан білесің деп. Мен де солай сұрақ қойдым ғой, ең бірінші телефон соққаныңда. Сол мәселеге байланысты жаңағы естелігіңізді айтып өтсеңіз, содан кейін сізбен тағы бір сұрақ. Жалпы негізі мына кімнің Ибатулланың әндерінің бәрі де жақсы әндер. Соның ішінде мына Каспийдің толқыны дейтін ән өте бір әдемі вальс. Бұл вальсті жаңағы мына біз тек қана өзіміздің облыстық деңгейде емес, мына республикалық деңгейде сахналарға шығып жүрген өзіміздің әншілері бар, сосын басқа да естраданың мына әншілері бар, соларға беріп орындатқанды мен қалар едім. Ал мына бір мезгіл Ұлықпан бауырым осы елге келгенде әннің жаңағы музыкасын нотаға түсіріп, сөзіменен қосып, сахнада аманат етіп беріп жібергенмін. Осы бір әнді қарасайшы деп. Негізі аманатқа қиянат жүрмейді. Ол енді Ұлықпанның жұмысы көп, оған тіреліп тұрған нәрсе де көп, мүмкіндігі болмай жүрген шығар. Бірақ бұл әнді шығару керек. Бірақ ол ән мына сахналарда орындалмаса да, сонда бұл әнді басқа да жерлерде айтатын адамдар болып тұрған болып тұр ғой. Мысалы, бір кездерде қарасаң мына бір тойда Шымкентте айтылған бір ән, ол тойға қатысқан бір маңғыстаулық арқылы кейде бізге де жетіп жатады. Сосын ол әннің біз авторын да білмейміз, оның сөзін кім жазғанын да білмейміз. Жаңағы айтқан қосылып айтып, ал кейбір уақыттарда сөзінің жетпей жатқан жері болса, өзіміз қосып жіберіп, жаңағы сазын өзіміз әрлеп жіберіп, редакциялап, өзіміздің ән ұқсап, олар халықтық әнге айналып кетеді. Мына халықтық әнге айналып бара жатқан ән осы Каспий толқыны. Мен әуежайда отырғанымда самолет күтіп отырдық, сонда бір топ адам отырған кезде бір жаңағы неде Алматыда сол кезде бір үлкен конкурс өтіп жатты, осы бір балалардың конкурсы. Сол конкурстың жаңағы өтіп жатқан туралы мен бір хабар айтып, содан енді не керек сөйлесе келгенде жаңағы осы сазды сөзді әңгіме қыла бастаған уақытымызда жаңағы сіздердегі мына Каспий туралы әндер туралы айтқанда жаңа Каспий толқынының қайырмасын айтып қоя бергені ғой жаңағы азаматтың, тіпті біздің жердің адамы емес. Сол біздің жақта осындай ән бар дегенде ойбай, ол біздің жақтың әні, ол дейтін біздің Ибатулланың әні деп менің таласқаным бар. Құрметті көрермендер, Ибатулла Әбілқайыровтың әнін тыңдап отырыңыздар. Манастау түбеген, фот шепшен қол.
Енді бір мына сөзбен саз жақсы мәселе бастады. Мен мына сазгерлерге, Маңғыстаудың сазгерлеріне айтқым келеді. Енді ақындар жаман жақсылы кітаптарын шығарып жатыр. Кітапта тұрған өлең сол ақынның өлеңі. Оған ешкім дау жоқ. Енді саз дейтін нәрсе бұл ауада жүрген нәрсе ғой. Сол оны біз көбінде тіркетпейміз. Соны жаңағы айтқан мына әділет министрлігіне соған бір авторлық құқық алуға өте жаңағы еріншек біз. Соның қағазын жинап жүрген, соны сұрағанды көп жұмыс көреміз. Ал шын мәнісінде ол көзі бар адам өзінің мүмкін әнін түгендер. Ал өмірден өтіп кеткен Ибатулла сияқты, кешегі Талғат сияқты мысалы бауырларымыздың әндері тағы бір жерде ауызекі жалғасып, оның авторының ұмытылып қалуы немесе оны екінші біреудің жаңағы өзінің мақсатына басқа бір саз қосып пайдаланып жіберуі мүмкін ғой. Сондықтан мен ойлаймын, мына біздің мәдениет басқармалары, мына халықтық шығармашылық орталықтары, мына жылда жаңағы фестивальдар өткізеді. Сол фестивальдарда ең болмағанда жүлде алған әндердің егер авторлық құқығы әлі орнатылмаған болса, соны орнатуға ана авторларға жәрдемдесу керек деп есептеймін. Сосын біздің азаматтар да соған жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Мен мына өзімнің әндерімді авторлық құқығын жаңағы шығартып, әлгі жердің қағазы сияқты көк қағазды шығартып алдым. Бірақ енді мына Ибатулланың да әндері. Ибатулламыздың әндері. Иә. Авторлық қоғамда тіркелді ме? Әлде тек осы тіркелген жоқ. Сол не сол мәселе сол қазіргі көңіл аударатын шаруа деп есептеймін. Осында бір сөз қозғай жүрерсіңіздер. Енді мен келесі қояйын деп отқан сұрағым, осы конкурсқа қатыса ма Ибатулланың әндері? Конкурсқа біз мына осы облыс көлемінде, аудан көлемінде қатысып жүр. Патриоттық әндердің сайыстарына қатысып. Әндері айтылып, жалпы мына насихатталу деңгейі қалай жалпы қазіргі? Жалпы Маңғыстау ауданы осы бір керемет бірінен соң бірі сұраған бір уақыттары болды. Ал басқа аудандар ондай сұраған жоқ. Өзіміздің аудан сірә айтып жатыр ғой. Өзіміздің аудан ол енді өздерінің әнін сияқты қылып айтып жүр. Жалпы қазіргі кезде неше әні бар белгілі? Мына кітапқа қанша әні енген? 13 кітап, 13 әні бар. Жалпы кімдермен шығармашылық байланысты болды? Сөзін кімдер жазатын еді? Ол мен осындай ән жазып жатырмын, маған не керек еді деп ақын іздеген жоқ. Ол солардың сол жазған жаңа Тынышбай Рахым ғалым әріптің сөздеріне ол өзі кітаптан алып сөзін қозғамастан соған әуен шығарып жүрді. Сөздері сол күйінде қалады. Олай не болса да ол сол сөздерін ұнатып өзінің жүрегінен шығып мана әуен соған әкеліп тұр ғой. Енді бір тағы бір осы өнерге жалпы сазгерлердің өміріне қатысты сұрақ. Енді мана осы студияға келеді дегеннен бастап менің өзімнің ойымда болған. Алдағы уақытта Ибатулла ағайдың атында конкурстар, я болмаса
мерекелік кештер ұйымдастыру жоспарда бар ма? Қолдаушылар бар ма? Енді оны біз барып сұрамаймыз ғой. Оны енді мәдениет басқармасы, мәдениет ошақтары олар жоспарласа, болатын болар енді. Бұрын болған, бұрын өзінің жаңағы мына бір жылдық қайтыс болғанда, бір жыл болғанда осы мәдениет басқармасы мына Қондыбай Балсұлудың есіменен өнер өмірімнің жалғасындай деген жаңағы не бойынша бағдарлама, бағдарлама бойынша кеш өткізді. Соның атағында конкурс өткізді. Енді жалпы маңғыстаулық сазгерлер жаңағы атында конкурс өтті ғой былтыр. Сонда әндері айтылып жаңа сұраныстар болды енді. Ол жеке өзінікі. Енді сол жоспарлайтын болар енді. Сол сіздердің қолдарыңыздың қысқалығын ескеріп, біз Түпқараған аудандық мәслихатының хатшысын сіз қасыңызға шақырып қойып отырмыз. Ол енді құзырлылығында жетті деп ойлаймын. Аманшылық болса, Ибатулланың жаңағы мына өмір жылдары бар. Сонымен байланыстырылып, бір тұрақты аудан көлемінде өтіп тұратын бір конкурстық бағдарламаны шығаруға болады. Болады, оған мүмкіндік бар. Негізі мына әндері өте мелодиясы деген негізінде қиын да. Мен былай ыңылдап айтып қараймыз ғой, кішкене ауырлауы келеді да. Сосын жалпы конкурсының әндері сияқты. Музыкасы барлығы конкурсының жаңа айтып отырған хорда ол айтқанда білінбейді. А жеке айтқанда кішкене қиын. Ана Машекпін де кішкене жеңілдеу кетеді ғой. Бірақ ана Атырау туған жеріне арнаған әндері өте қиын. Мана Ғалым Әріповтың сөзіне жазған жаңа көзімнің шуағындай балаларына арнаған осы жерлерінде бір ауыр жерлері бар. Бірақ Каспийдің толқыны 2014 жылы ма, 2015 жылы Маңғыстау жұлдыздарына шықты ғой. Положениеге шықты ғой әнді айту. Сол кезде қуанып қалдық, себебі Каспийдің толқыны әртүрлі аранжировкада, әртүрлі жанрда орындалғанда біз үшін үлкен бақыт. Ол тек қана Каспийдің толқыны емес, басқа да әндерін осылай конкурсына әндер қылып енгізіп, ол халық арасына таратса, біздер үшін ол үлкен бақыт. Құрметті телекөрермендер, Ибатулла Әбілқайыровтың әнін тыңдап отырыңыздар. Арналарды билеп бір сәт күректі, аман қайтқан қолындарын сүйдіксі. Жылдар өтті енді міне бір түнде, майдан керіле, арда керіле, бара жатыр сүйрексі. Өмір мәнін солар еске түсіре, ардагерлер жайын жаным түсіне, барған сайын арада тең сирексе, омырауында орденді көп кісілер.
Енді студиямызға келіп, осы ағамыздың бұрынғы артында қалған мұрасын насихаттап, әндерінің шығу тарихын айтқандарың үшін рахмет. Енді осы келген сазгерлер өздері келсе, жанды дауыста өзінен ән сұрайтын едік. Егер оның артында мұрагерлер келсе, осы біздің сөзбен саздың архивіне дискісін, болмаса альбомын, болмаса кітабын, нота дәптерін, болмаса өзінің түпнұсқа жазған хаттарын тапсыратын сәттер болатын еді. Сізде бір екі кітап алып келген екенсіз, енді осылар жөнінде айтып тапсырсаңыз. Енді жаңадай басында айтып кеттім ғой, көп-көп рахмет айтамыз жанұямыздың атынан, ауданымыздың атынан. Енді мына Айекең жаңа айтып жатырмын ғой, Айекең бұл деген мақта үзеңгілес жұмыстас болды. Жаңағы үлкен республикалық конкурстарға осы кісі алып кететін. Оркестрменен үлкен жұмыстар бітіріп, барлық осы мәдени шаралардың басы қасында қайнап осы кісі жүрді. Енді бұл кісіге де рахмет айтамыз. Рахмет. Енді артында, адамның артында мұра қалу деген осы болар ақыры. Мына бірінші кітабы шыққан бұл қайтыс болғанда бір жыл болғанда өнер өмірімнің жалғасындай деп Тілеумұрат деген ағамыз болды, ақын, композитор. Осы екеуіне, Ибатулла екеуіне арнап мәдени мұра бағдарламасы бойынша шығарылған кітап, Қондыбай Басылудың шығарған кітабы. Бұл сізге қорыңызға тапсырып отырмыз. Екінші кітап енді өзінің 10 жыл болғанда еске алуында ас бергенде жанұямызбен шығарылған Азғантай, енді өзінің қол жазбалары, осының ішінде әндері жинағы. Бұны енді балаларымызбен бірігіп отырып шығарғанбыз. Енді сіздің саз бен сөз бағдарламасына қорыңызға тапсыруға рахмет әкеліп отырған кітабымыз. Енді осы кітаптарды, дискілерді біз қабылдаймыз және осы сөз бен саз бағдарламасының бір 10-15 композитордың барлығының басын біріктіріп, 3 ай сайын, 4 ай сайын концерт береміз. Сол кезде кіреберіске 1 сағат бұрын осы кітаптардың дискілердің көрмелерін сақтаймыз. Сонда халық тамашалайды деген ойдамыз. Енді осы Ибатулла ағамыздың патриоттық әндерін, туған жер туралы әндерін, Каспий туралы әндерін, шығу тарихын айтып, бізге және қалың көрерменге, сонымен бірге өсіп келе жатқан өскелең ұрпаққа және ең бастысы мынау ән іздеп жүрген, ән таба алмай жүрген әншілерге насихаттағандарыңыз үшін рахмет. Алдағы уақытта да Ибатулла ағамыздың әндері жерде қалмайды деп ойлаймыз. Әлде де бірнеше республикалық конкурстарда шарықтап, әрбір қазақтың жүрегінен орын алады деген ойдамыз. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, сөз бен саз бағдарламасының осы саны белгілі дирижер, сазгер, ақын Ибатулла Әбілқайыровтың әндеріне арналған болатын. Келесі кездескенше ел аман, жұрт тыныш болсын.